Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым. Бүгін осындай өте әдемі, дәмді және оп-оңай дайындалатын қатпарлы печенье дайындайтын боламыз. Бұл печеньені құлақша печеньесі деп те атайды. Өте дәмді, қытырлақ. Шайға осылай жасап жесеңіздер, өте керемет дәмді болып шығады. Ең алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны баса отырыңыздар. Бізге осындай кез келген қатпарлы қамыр керек болады. Мендегі үйде бары осы болды. Сондықтан осы қамырды мен бірінші төрт бұрышты болып жайылу үшін осылай қолмен төрт бұрышты көлем жасап аламын. Сіздер дайын төрт бұрышты қатпарлы қамырдан жасасаңыздар болады. Көп уақытты алмайды, өте оңай дайындалады және жайған кезде өте жұқа етіп жайсаңыздар печеньеміз дәмді болып шығады. Осылай үлкен көлемде шамамен 1 сантиметрдей жұқалықты жайып алдым және шекер септім. Шекерді жақсылап сеуіп, қолмен басып, қамырдың екі шетін осылай бүктейміз. Тура видеодағыдай жасаңыздар. Және айта кетерім, жайған кезде ешқандай ұн сеппейсіздер. Осылай бүктегеннен кейін тағы да шекер себеміз. Қолмен осылай басып, описание бөлімінде осындай қатпарлы қамырдан түрлі печенье дайындауға болады. Менің каналыма кіріп, рецепт көрсеңіздер болады. Тағы да алдындағыдай бүктейміз. Осылай қайта бүктегенде қатпарлы, қытырлақ, керемет дәмді печенье шығады. Тағы да шекер себеміз. Қолмен басуды ұмытпаймыз. Себебі бүктеген кезде шекеріміздің барлығы жерге төгіліп қалады. Енді бірінің үстіне бірін бүктеп осылай сіздерге ыңғайлы болып көріну үшін осылай қойдым қамырды ұзыннан. Енді осылай кесіп шығамыз. Ортасында шекер болғандықтан орталары ашылып жатыр. Кескен кезде табаға фольга төсеп, арасын ашық етіп табаға қойып шығамыз. Жайып қоймаймыз. Тура осы күйінде, туралған күйінде қойып шығамыз. Және бұны табаға салған кезде осылай ашылып, жүрекше немесе құлақша печенье деп атайды. 200 градуста қызып тұрған пешке салып пісіріп аламыз. Менде осындай табадан 3 шықты. Өте әдемі, өте дәмді. Дүкендерде де осы печеньені сатады. Қолмен дайындаған өте керемет болады екен. Мен сіздерге бөліп көрсетіп жатырмын. Шет-шеттері карамельный болып, керемет әдемі печеньеміз дайын. Осылай ыдысқа салып балаларға бердім. Және өзімізде осы печеньемен шай іштік. Өте керемет болды. Оп-оңай, тек 5 минут қана уақыттарыңыз кетеді. Дәл осылай жасап көріңіздер.
сіздерге видео рецепт ұнаған болса, поделицаны басып, WhatsApp желісіне тарата отырыңыздар. Сіздермен бірге болған Гүлнұр Темировна.